Ал Жамбыл облысында темір жол бойындағы апаттан кейін жолаушылар пойызының қозғалысы реттеле бастады. Түнгі 2-лер шамасында Аспара станциясында Тарас-Шу бағытындағы жүк пойызы жолдан шығып, 2 электровоз бен тепловоз және 4 вагон аударылып қалды. 13 бағытта пойыздар кестеден кешікті. Түс ауа 10 бағыт бойынша қатынас реттелді дегенмен, кейбір пойыздар тек бір тәуліктен кейін ғана өз уақытымен жүре алады. Сондықтан жолынан қалған жолаушылар әлі де күту залдарында сағаттап отыруға мәжбүр. Мәселен, қазір Тараз вокзалында жолынан кешіккен 100-ге жуық адам отыр. Ал жолаушылардың тағы бір қалың шоғыры Шу және Луговой вокзалында тұр. Шіліңгір шілдеде күн астында қалған жұрт қалпына келтіру жұмыстары баяу жүріп жатқанына наразы. Ондай кезде тегін болу керек, әжетхана бәрі, су жағдайын жасап беру керек елдің. 7 сағат болды басты отырғанымызға. Оңай емес қой, мына 40 градус, 45-42 градус суықты, ыстықта күту оңай емес. Күтіп отырмыз енді. Ал темір жол тасымалына жауаптылар кептеліс кесірінен жолынан қалғандарға әр сағаты үшін билет құнының 3% төлеп бермек. Жолаушылар арасында дәрігерге жүгінгендер жоқ, ал жарақат алған вагон күзетшісі ауруханада. Апат салдарынан рельстің 50 метр бөлігі бүлініп, бірнеше электр бағаны зақымданғаны белгілі болды. Желілік полиция іс қозғады. Электр желілері үзіліп, соған электр нелер болмай, тепловозбен алып келіп, Луговойдан локомотивтерді ауыстырып жатыр. Шамамен 18:00-ге шейін қалған 3 пойыздың барлығын өткізіп, бір тәуліктің көлемінде бұрынғы бекітілген өз кестесі бойынша жүретін болады.